Президент жолдауына сәйкес жетекші ғалымдарға лайықты жалақы қамтамасыз етіледі. Шағын жинақты ауыл мектептерін жан басына қаржыландыруға кезең-кезеңмен көшу жоспарлануда. Білім базасының өзекті еместігі оқу орындарының қазіргі педагогикалық құрамына да қатысты. Системе образования нужны мотивированные и квалифицированные педагоги. Считаю, что переобучение учителей... Білім беру жүйесіне білікті педагогтар қажет. Мұғалімдерді қайта даярлауды қазіргідей 5 жылда емес, 3 жылда бір рет жүргізу қажет деп санаймын. Өйткені олар шәкіртінің бойына жаңа білім сіңіре алатындай нағыз ағартушы болуға тиіс. Материалдық қолдау көрсету шараларын цифрлы ұстаз білім беру жобасымен толықтырған жөн. Білім беру жүйесіне жігерлі әрі білікті мамандар қажет. Өнер мұғалімдердің біліктілігін арттыру мен қайта даярлауды қаржыландыру жүйесі республикалық деңгейге берілді. Бүгінде мұнымен өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығы мен Назарбаев зияткерлік мектептері жанындағы педагогикалық шеберлік орталығы айналысуда. В нашей системе работает 22 тысячи педагогических кадров. Білім беру саласында 22 мың педагог кадр жұмыс істейді. Оның ішінде мектепте білім беруде 15 мыңнан астам. Бізде курстық оқыту шеңберінде және жаңа білім беру бағдарламаларына көшуге байланысты түрлі курстар бойынша педагогтердің 80%-дан астамы оқытылды. Жаңартылған білім беру аясында барлығы оқудан өтті. Педагогтер курстарды толымен республикалық бюджет қаражаты есебінен өтеді. Оқу кезеңінде жалақы сақталады. Міндетті тізімге енгізілмеген қызықтыратын курстарды педагогтар жеке қаражат есебінен өтеді. Бүгін білім министрлігі педагогтың біліктілігін арттыру институтын таңдау мәселесін қарастыруда. Бұл жағдайда біліктілікті арттыруға ақшалай қаражатты оқу орны емес қызметкерлердің өздері алады. Салтанат Сәрсенбайқызы, Назира Балташева, Берік Манап, Көкше ақпарат.